Алматыда жарқын көз экологиялық науқанына қаладағы барлық жоғары оқу орындары мен комьюнити орталықтарға қатысып, мегаполис тазалығына елеулі үлес қосып жатыр. Сенбілікке 35 білім мекемесінің студенттерімен қоса қоғам белсенділері де атсалысты. Олар көпшілікті қоршаған ортаға қамқор болуға шақырды. Жалпы шаһарда эконауқан аясында 100-ден аса іс-шара ұйымдастырылып, 10 мың көшет отырғызылмақ. Сондай-ақ тұрғындарға қала тазалығын сақтаудың тың әдістері үйретіліп, қоқыс сұрыптаудың маңыздылығы айтылды. Көктемде өтті, жазда өтті, біз соның барлығына да қатыстық. Ал енді мынау жарқын күз деп аталатын күзгі мезгілдегі мынау сенбіліктер, күзгі мезгілдегі мынау тазалау жұмыстарына да біздің қатыспамыз енді сөкет болып көрінеді. Бұл Алматы біздің өзіміздің мынау сонша жас кезімізден бері қарай бүкіл біздің жастығымыздың куәсі, біздің бүкіл шығармашылығымыздың куәсі болған алтын ұямыз. Сондықтан мұның бүгінгі жарқын күз акциясына да қатысып отырған жайымыз бар.